Ayaş'tың туған күні бүгін біздің Аясыл қызымыз 1 жасқа толып жатыр. Оны біздер саяжайда атап өтіп жатырмыз. Аясыл, Інжу бәріміз міне мына жақта көкесі шашлык істеп жатыр. Әжесіне қара. Аясылдың. Bakana soğuk kışın paylaşmış. Аясылдың туған күні тойлап жатырық біздер. Бүгін 21 тамыз біздің қыздың туған күні. Саяжайда Степногорск қаласында. Аясыл қызымызды. Біздің саяжай Степногорск қаласы. Мынау дом үйгі. Жаңбыр. Pomidorlar pişib жатыр. Жаңбыр жауып жатыр. Нұр құйып жатыр. Жаңбыр қатты құйып кетті. Ана жақта картошкалар, қиярлар бар. Ақсырға апай келді. Kızın yumuşası sak basın. Aze işte mi? Salada. Şaşlık pişirip var. Kiri biri. Taşılarda Kayıtta bir şans kaldı var dedi var. Kibir ya, benim sıvamda aparatla sosunda. Sabah Kazak filmine edebiyatı kim edesine.
Koydu hocam. Tamam. Bakın hadi sıçmış. Ay koy. Koy tüfeğini. Anlam ne ay yok koy. Yanına gel yine bir. Abi dedi ki o der ki işte. Bir sene geçti. Ay diyor bizim hastalarımıza olur ya sen ne Ne diyor? Ben yok. Bugün kilometre kısa var. Hasan Hindistan'ın erkek yeri. Şu kalbini tatlı su kokmaya kokmuyor. Şu bir sene geçti. Kum kay çıkmaya. Ya böyle diyor. Evet. Yok. Sana tavuk olmaydı. Nasıl oldu bu ayaklar tartı vurdu. Kolak gel. Gel otur otur. Hayaslı degen bala. Şu şay kıyıvatır. Şiir bunun oru. Hissettir Rubarikum kelip bize niye zanırlar. Şey ne bekliyorsun?
Aslan oğlum. Kilo oldu. Şey ne olursa ne suladın bir. Bir kuş o kesin ki ay kuş. Bizim kızımız Ayaslı'dan bir yaşka dolgan. Süteyim bakalım. Her yerde bir yaşka dolgan. 15. Ha 2015 yılın 21. Tamızda. Ömürde algaç adam koyun. Olaşa kim görse ne? Bizning qimmatli qonağımız Kınşıgar ağamız, benim Maydan degan bajamın ağası. Kısa Aksırga pay. Yorasız. Var, bu siz ayıp. Endi söz söyleyelim, Kınşıgar ağam. Kulak bir azdı bunu. Baldarım nimereli ol. Karıştı olsa bile nimereli bir jasqa tolup atır. Ömür uzak olsun. Her vakti ayıştırmadan üzüntü olsun. Böyle siz dedin neydi allarında kızım görüp kul oynayıp kucaklasıp kol tutasıp yürüyordu. Men de söyleyeyim benim. Polat Katya. Buna alğaçkı neme derim koy Ayaslı'nın tuğan günü kutlu olsun. Ömür jası uzak olsun. Soğustu gördüm ben. Mектepke bargan toyu, okup bitirgen toyu, bar toyda birge bola berek. Polat'tan şayın kaynatатын, senin şarşında kaynatатын, karaytın үлкен kız olsun. Сол күндерді көрүүгө жазсын. Иә, тек қана жақсылық қаз. Иә. Немерелеріңіз. Иә. Осындай немерелеріңіз көбейіп, қызыңыздың көп немерелері осындай тойлап отыр. Бізде жақсылыққа келейік, тойға келейік. Ayur. Ayushku. Ayushku. Мектеп берші. Батырған ер болса да соғыстырды. Соқты деп жатыр. Onu sıratkan. Ой, норда құдайдан сұраған екен. Жеп атқан жоқ білдіріп. Иә. Ayush, Ayush. Жаңа орыста бір кездеспегенде әбісінде біздеп жүресіп еді. Sayık деп қайтып сұрап жақсы ма? Ол жерде 38-ге келді. Мына Ереван деген кәпе бар, соған қарай тартып бара жатыр. Енді Даша деген ол қаяққа келді. Даша бір шетіне кіреміз деп бара жатырмыз ғой. Сегізге барамын, ізімнен ерін кетеді. Жаңа қайтыспаған ағам әйелді. Ауқаттың қамын сұрайын деп жатқанда таусылып қалды ғой. Hürmetli yoldaşlar, bizim kızımız Ayaslı'dan bir yaşka толған күні. Bugün 21 Tamuz bu. Birinci mına өлеңді оқып берейін. Сосын әнге қосып айтамыз. Ayaslı'm, десегер кім бақытты екен бүгін, көрінер ұрпағыммен кемелдігім.
кылкы менен ар күн сайын Біздің немереміз Аясылжанның ең тұңғышы бізге берген қызы Аясылжанның туылған күні екен. Аясылжан туылған күнің құтты болсын. Ақылды қыз болып, ортамызда жүре бер. Әженің, атаның қызы болып, папа мен маманың қызы болып. Тек сендердің жақсылықтарыңды ғана көрейік. Бүгін біздің Аясылымыздың енді бір ерекше болсын деп Дашада күтіп отырмыз. Енді мынау. Өзімізше Жаңбыр жаумағанда далаға отыратын екен. Иә, Нұрсұлтан жанына шашылық істейін деді. Сосын Дашаға барайық деп Дашаға келіп отырмыз. Осы балдарымыздың тек жақсылықтарын көре берейік. Осындай Дашада болсын, үйде болсын, осы балдарымыздың туған күнін жасап жүре берейік. Тек жақсылықтар болсын. Осы балдарымыздың тек қызығын көре берейік. Балдарымыз өссін, өнсін. Сол балдарымыздың тек жақсылықтары болсын да. Өзіміз солардың куәсі болайық. Өзіміздің де деніміз сау болып, бір-бірімізді іздеп, осындай ақ дастарханның басында кездесе берейік. Дастарханымыз молшылықта болсын. Сол үшін өп қойыңыз. Бағана мен Қызымен соқсын су үстінде кешін ат. Қызыр не қоймыз? Баланың тұсауын кесу туралы дейді, салт дәстүрді кішкене айтып кетеді. Баланың тұсауын кесетін уақытында ақ жіппенен қара жіпті аламыз, ала жіп қылып араластырамыз, сөйтеміз, моншақ қадаймыз оған, теңге тиынды тесіп, оны өткереміз, сөйтіп баланың аяғына, аяғының астына әдемі бір көрпешені жайып, сол көрпешенің үстіне баланы тұрғызып қойып, үлкен көпті көрген қарияға тұсауын кестіреді. Ырым қылып біздің қазақтың ырымында. Жүргіш адамдарға дейді. Иә, сондай үлкен кісі, өзі елге қадірлі болған кісіге, тез жүретін сондай кісіге ырым қылып кестіреді. Ал анандай бір жайлау жүретін кісі болса, сүріншек құлағыш болады, сол үшін анандай ырымдар сондай. Қаз балам деп өлең айтып, 3 рет бетіп, үлкен кісі жүргізет бетіп. Сонан кейін барып, бала өзі сол күннен бастап жүріп кетеді, бір-екі басып жүрген бала. Рахмет. Екін көріп. Сол жұптан алып атесім ғой, менде 4 деген сол ғой. Балаға ат есім қою туралы. Балаға есімді бұрын адамдардың үлкен ақсақалдардың, атақты ақсақалдардың, атақты батырлардың атын қоятын болған. Сондай бала ие болсын деп. Сондай ырымдап қойған. Батыр болсын. Батыр болсын, Ақылды болсын деп. білімді болсын деп. Есікке салғанда жаңа құлағына айтады ғой, сенің атың пәленкес. Сенің атың сондай батады. 3 рет айқайлайды құлағына үлкен кісі. Көбінесе үлкен кісілер қояды олар. Адам тағдыры атына да байланысты болады дейді ғой. Атына да байланысты болады. Жақсақтарды ғой. Атына да байланысты. Дұрыс па? Жауап дұрыс па? Иә, дұрыс. Мамасы. Неше? Бір. Баланы бесікке салу дейді. Біз айтпаған жақсы ғой, біз айтпаған. Бесікке салу. Баланы бесікке салу дегеніміз, бала туылған кезінде, оның кіндігі түскен кезінде бесікке саламыз. Баланы бесікке салған кезімізде оған ат қойылады. Атын қойып, және оны баланы бесікке салар кезде жақсылап оны жуындырып. Сосын анау басына айна тарақ қояды. Иә. 7 нәрсе қояды. Жуындырып, 7 нәрсе қоямыз. Айна, Тарақ, пышақ, қайшы, Күлшенан, күлшенан қойып тұз оны. қояды. Иә, бесікті Көстемесіне. аластап, сөйтіп баланы бесікке саламыз. Және ол баланы бөлегеннен кейін
баланың ұйқысы қатты болсын деп үстіне жейтін нәрсе қойып қалың жатады. киімдер салады. Қалың киімдер. Қаптай болсын, ұйқысы қатты болсын, қаптай Қап қойып жабады. жатады. Бақмай енді. Сізге шілдехана тойы дейді. Оның балаға қандай маңызы? Үнжу. Шілдехана деген Үнжуді Жүре берсін бала. шілдехана жаңа бесікке салатын кез ба? Жаңа шілдеханаға мына көбінесе әйел кісілер келеді ғой, айла әжелер. Мына жарыс қазан дейді бір жағы. Шілдеханаға жаңа осындай көпті көрген жаңа апайлар, көрші қолаң келеді, жақын жұрттар келеді. Ән айтады сол күні, ой кешке отыр көп деген әндер айтып, жақсы тілектер айтады, баланың болашағына арзу тілейді. Шілдеханада кішкентай балаларға жаңа конфет тәттілер тарқатады. Онда қызық думан болады, ән жыр, ойындар ойналады. Рахмет. Ана мен тұтма қылады солар. Әуш. Енді нәрсе жалпы сұрақтар бар екен. Жалпы сұрақтар не дейді? Жаңбырдан кейін не шығады? Кемпір қосақ. Жаңбырдан кейін кемпір қосақ жерге ана шаңырауқұлақ шығады. Шаңырауқұлақты шығады. Құз құйрық іздеп кетеді ғой бәрі. Ана екінші алмамыз не дейді? Мына алмамыз. Біздің көзімізге қандай түс нұр береді? Қандай түс? Жасыл ма? Ақ пенен қызыл да, ақ пен қызыл ғой. Ақ анандай жарықтықты, алдыңның жарық екенін несін көрсетеді, ақ та жақсы ырымға. Қызыл мынандай үстіне киім кигенде қызыл андай несін кисең тіпті ол адамға сән беріп береді, сонан. Әуш. Жасыл болса мынау. Жасыл болса мына егін, жан-жағымыз ақ природаны көрсетеді ол деген. Енді Үнжу сенен сұрайық. Үнжу, аспанда не бар? Ай. Молодец. Әне, күн бар. Ой, молодец. Ой, молодец. Молодец. Ол баланы сүндеттеу дейді. Яғни 3 жаста, 5 жаста. Ол баланы 5 жаста нормально үйретеді. Ол өзіміздің қазақтың өзінің несі, мұсылмандықтың несі. Ол бала жазатайым бір ауырып, шамалы бір несіне қыса 7 жасқа дейін істеу керек. 7 жасында да сүндеттей береді баланы. Ал Жібектің сүйген жары кім еді? Төлеген. Айныр айтты, Айныр. Айныр айтты, Айнырға қосылса айтып қойында Айнырдың да қозған. Шананы қай мезгілде қолданамыз? Қыста. Айныр айтты. Ауыз сыйталды нәрсеге қойып. Қоян нені жақсы көреді? Сәбіз ғой. Алмалардың сұрақтар оңай екен, а? Жеті қарақшының Мына жерге қоймаға өзіңіз. Енді оны білмейді екен. Жеті қарақшы Қолат білмесе жеті білмейді. қарақшы жұлдыздар, иә? Еті батыр болған дейді. Ол сондай, оларда бәрі жұлдыз қой. Олардың ата болған енді олаттарын білмейміз. Қазда кіттай жұлдыз бар, оны байдың қызы деп. Сол байдың қызы сол ғашық болып ұрлап кетпекші болады, иә? Сол кезде не қылады сонда әкесі? Енді бәрі жұлдыз ғой олардың бәрі тоқта. Әкесі оны қорғамақшы болып ана жігітті қуып атқанда аналар таң атып қалады екен. Таң атқанда аналар уже қатып қалады екен. Күнде олар қазіргі таңда да қуа береді екен. Бірақ сонда Айналып жүреді ғой. күн шығып ана бозарғанда уже не қалмай күн жұлдыздар не қалмайды. Сондықтан жеті қарақшы осындай аңыз бар. Әйтеуір сол аңыз бар, соны оқымаған жеті қарақшы. Бар нәрсенің бір несі бар ғой. Халық ауыз ертегілерін қандай ертегі білесіз? Күншара айтады. Аяз би бар. Алпамыс бар. Күншараға бастады. Күншараға айтты. Ертөстік, Ұртоқ па? Аяз би. Алтын сақа. Қырып отыр. Күншараны Нұрсұлтан да қосылды алтын сақа. Арыстан жолбарыс. Сілейсін жатады.
Kunduzlar жатады, иә? Олардың бұты бар. Мен шек келеді. Жыртқыш аңдардың атасы кім? Арыстан да. Жол Arslan. Ön patşası Arslan. Nasıl gidiyor? Күн бізге не береді? Nur verir. Nur verir. Жылу береді. Уақыт береді, энергия береді. Жарық сыйлайды. Науға береді. Жеті лақты кім жемекші болады? Ертеңіне. Kaskır mı? Ayış. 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 Ай түнде не береді? Ай. Біз түнде жүреміз ғой? Жарық. Жарық berеді. Аты жарықсыз біз жүре алмаймыз. Ay, öş. Сауылған сүттен не жасаймыз? Ayran. Kalk. Kaymak. Ayış. Öyle bir şey zasaydı. Төрт түлікке не жатады? Ne? Түлікке. Төрт Ha. қой, Koy жылқы. Sıyır. Tüy. Koy ешкі бір қой. сол ертегідегі ата мен әженің бауырсағы кімге тұтылады? Tümküyle. Атасы тапты. Нju. Нju. Ара. Нju, смотри. Міне, менің қызыма қарайшы. Al. Смотри. Менің қызым түсінбеші. Айтпырсың енді осындай Ayış. мерекеде. осындай туған күннен осындай жарыстарда жеңіске жеткеніміз үшін мақтақсыз апа. Атасы өлең шығарған үшін әжесі Ай, міне, ай. Üzüldü ben de bu. Ayıptı o. Al жауына. Ay, Yıldız niye dedi koy kazı verir kazı. Ha bunlar bilyesin müzika koy. Ayıştın bilye gelmiş şunu. тұра тұр. Oo, Adarkan. Ana, ay sürsün. Ayış bilye gelmiş şunu. Bilye gelmiş şunu. Сырға осындай соска емерелесі көп болсын. Соска шашлик істеген. Papuryandır. Şu жаққа қараймын, сен жоқсың араймын. Кешікпей келем дедің, мен тарман деген деумен. Қайтейін кінәлап болған сені, сағатым алдамай шыға сені. Талағым таусылдаған сағында түнгі, кешікпей келем деген, мен тұрман деген деумен. Болсақ тағы жаңа таныш, жүрсек талғаш қайықтан. Ұшқыр қиял кек тағылды, көрініш Қостар сызылтып ән салады, сол әнмен тербетеді даланы. Адамдар келіп бастап өмірді, Самару кетіп қалмасын. Машина жаққа бауыр басып кеткенмен, тамаша мен
Ben şeye kapatırsam ama şey. Şeçilsem sarınlarım, şadıksam bağınlarım. Anaşım bürünsem bağınlarım. Anaşım çalıp bilsin, bağında uzanırsın. Yüreğimden kalmaydı, könlüm ortaymaydı. Бұл күнде көзіңе көз тастап ойланам. Өзгеріп кетіпсің бұл күнде көркіңе көз тастап ойланам. Нұрлы бейнең арманысың қандайлама шынарыма сен мөлдірсің ерекең тау балағындай мөлдірсің ерекең тау балағындай